Ұлттық кәсіпкерлер палатасының Алматы мен Астана және 14 облысы мен аудандарында филиалдары ашылған өкілдіктер өңір кәсіпкерлерінің мәселелеріне мән береді және өтініш арыздарына құлақ асады. Бірақ бізге бизнесмендер тек өтініш арыз айтып қана хабарласпайды, сондай-ақ алғыс жаудырып жататындары бар. Мәселен, жуырда Ұлттық палатаға Ордабасы құс серіктестігі ризашылығын білдіріп хабарласты. Оңтүстік қазақстандық бизнесмен палатаның ауыл шаруашылығы кешенін субсидиялау туралы үкімет қаулысына өзгерістер мен толықтырулар енгізуге жасаған ықпалын айтып разы. Тағы бір мысал, елімізде насос өнімдерін шығаратын Ульба электрокомпаниясы. Бұл уақытқа дейін өз дайын өнімін сатуға келгенде қиналып келген еді. Қазір олай емес, Ұлттық палата араласты. Осының арқасында компанияның дайын өніміне деген сұраныс арта түсті. Серіктестік өніміне өзімізде сұраныс кем, ал шетелге шығарып сатуға жол шығыны жоғары. Қайтпек керек, шығыс қазақстандық мекеме дайын жабдықтарды мемлекеттік бағдарлама бойынша да жасалатын жобаларға сатуға қол жеткізе алмапты. Абсолютно уверен. Тауарымыздың сапасына толықтай сенімдіміз. Тіпті сатып алушыларға қондырғыны сынақтан өткізуге уақыт береміз. Отандық өнімдерге басымдық берілу керек делінгенмен, іс жүзінде олай орындалмай қалады. Бірнеше рет су арнасы мекемесімен, қала басшыларымен келіссөздер жүргізген едік. Нәтижесі болмады. Сосын өңірлік палатаға өзім хат жаздым. Өскемен су арнасы мекемесі су насос қондырғысын шетелден сатып әкелетін көрінеді. Өңірлік палата сарапшылары өзімізде шығарылатын өнімнің өзгенікіне бергісіз екенін дәлелдеп бақты. Оған қоса отандық тауар тасымалдауға шығын кетпейді. Насос өндірісімен бірнеше жылдан бері айналысып келе жатқан мекеменің тауары өте сапалы. Соған қарамастан шыны керек Ульба Электро тұрғын үй шаруашылығына да құрылыс саласына да тауарын сата алмай келді. Біздегі насос жабдықтың сапасы Италиядан әкелінетін қондырғынықмен бірдей, бірақ бағасы арзан. Біз су мекемелерін шаруашылық саласындағы мекемелер басшыларын басын қосып кездесу ұйымдастырдық. Келіссөздердің көмегі тиді. Қазір кәсіпорын Өскемен су арнасының сұранысы бойынша жабдық жасауға кірісті. Ұлттық палата өкілдерінің ұйымдастыруымен пәтер иелері қауымдастығы мен облыстық энергетика және құрылыс басқармалары басшыларының қатысуымен бірнеше мәрте кездесулер өткізілген. Айналасы бір аптаның ішінде бізге тапсырыс беріле бастады. Кәсіпкерлер палатасының жұмысына ырза болды. Мен бір жыл бойы осы мәселені шеше алмай қиналып жүргенім рас. Не дегенмен сарапшылар ғой, жергілікті мекемелердің көз жеткізіп тапсырыс беруіне ықпал етті. Сол үшін алғыс айтамын. Отандық насосты орнатқан су арнасы мекемесі мамандары 6 айдан соң жабдықтың жұмысына баға береді. Егер ұлттық өнім сапаға сай болатын болса, онда Өскемен су арнасы мекемесі бұл тәжірибені өзге өңірлерге ұсыныс қылмақ. Осылайша отандық өнімнің сатылымына өріс кеңейе түспек.